Адай Балбырауын той бастар, Холостың ұлы күні қарсаңында бұл күйлер шахардағы қоғамдық көліктердің бірінде өледі. Наурыз мейрамын тойлау жоспарына сай жастар ресурстық орталығы Домбыра әуен акциясын өткізді. Әріптесім жалғастырады. Әдеттегі дүйсенбі жұмыс аптасының басы. Петропавлдықтар қоғамдық көлікке мініп, түсіп діттеген жерлеріне жүріп барады. Бірі жұмысқа, бірі шаруалармен. Ал 4-ші А маршрутына отырған қалалықтарды таңата жағымды тосын сый күтті. Екі жігіт қара домбыраны қолдарына алып, қазақ күйлерін төге жөнелді. Құрманғазының Адай мен Балбырауына Нұрғи Сәтлендиев пен Дина Нұрпейісованың күйлері маршрут ұзақ, сондықтан репертуарда ауқымда. Бір-екі күн бұрын бізге осындай ұсыныс түсті, қуана-қуана қабылдадық. Себебі бұл біздің қалай халық өнері ең біріншіден. Осы наурыз қарсаңында халыққа көңіл күйді, осындай наурыз келе жатқанын білдіріп, дәмін сездіріп. Домбыраның қоңыр әуезді үні күйбің түрліктің қамымен қатынап бара жатқан жолаушылардың көңілін бір серпілтіп тастады. Әз наурыздың жақындап қалғанын сездік дейді жұртшылық. Вообще по работе ездила. Жұмыстарымен кетіп бара жатырмын. Балалар кіріп ойнай бастағанда аң-таң болып қалдым. Жарайсыңдар дегім келеді. Табылған ақыл мереке алдында көңілім көтеріліп қалды ғой. Жастар осылай жиірек ойнап тұрса ғой. Адамдарға ұнайды. Өздеріңіз байқаған шығарсыздар. Өзім бір марқайып сергіп қалғандаймын. Бұл домбыра әуені акциясы оны өңірлік жастар ресурстық орталығы ұйымдастырып отыр. Мұндай шара алғаш рет былтыр шілденің бірінші жексенбісі домбыра күніне орай өткізілген екен. Енді наурыз мейрамының қарсаңында ұлттық аспабымыздың үні Петропавл автобустарында тағы бір әуеледі. Реакция, конечно, у людей разная. Әрине, әр адам акцияны әртүрлі қабылдады. Көбіне үлкен кісілер жақындап, жігіттерге алғыстарын айтып жатыр. Қоғамдық көліктерде жерлестеріміз таңертең тұнжырайып, ойға шомып отырады. Біз домбыраның үнімен оларға тамаша көңіл күй сыйлағымыз келді. Акцияны ұйымдастыру үшін шаһардың белсенді жастары дүйсенбіні бекерден бекер таңдамаған. Ұлыстың ұлы күнін ұлықтау жоспарында наурыздың 18-іне жас келсе іске деген атау беріліпті. Саят Ермек, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.